Кеш жарык сәрсемге келип түскен ақпараттар легімен таныстыруды әрі қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Қаңтар оқиғасы кезінде жеңіл және орташа қылмыс жасағандарға қатысты қозғалған қылмыстық істер тоқтатылатын болды. Сонымен қанша адам рақымшылыққа ілінді? Басым бөлігі олар қарапайым азаматтар. Ал ауыр қылмыс жасағандарға қандай жеңілдік берілмек? Алтын Орда базарынан тағы да шу шықты. Халықты ойлайық дейді. Қаяқта халықты кім ойлап отыр, айтыңдаршы? Базардың сүрілуіне қарсы шыққан сатушылардың талабы қандай? Қазіргі орындарын миллиондарға сатып алған бір қауым саудагерлерді қайда көшірмек? Апатты үйден апатты үйге. 6 жыл бұрын жаңа үйге көштік деп бөркін аспанға атқан тұрғындар тағы да қорқып отыр. Қолым сеніп кетеді. Ауа ана бөлмеден мына бөлменің жарығы көрініп тұрады мысалға. Қабырғалары сөгіліп, едендері түсіп, құлаудың алдында тұрған үйдің сапасына кім жауап береді? Экономиканы әр тараптандырып, Қазақстан халқының әл-ауқатын арттыруға түрлі мемлекеттік бағдарлама қабылданса да, үкімет ұлттық қордан қаржы алуды тоқтатар емес. Жауаптылар қордан алдағы 3 жылға тағы 6 триллион теңге сұрап отыр. Бұл қаржының басым бөлігі білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік сала, тұрғын үй коммуналды шаруашылығына беріледі. Мәжілістің отырыс залына бүгін премьер-министр Әлихан Смайылов бастаған барлық министрлер түгел жиналды. Үкімет бүгін алдағы 3 жылға ұлттық қордан тағы 6 триллион теңге сұрады. Ал баяндама жасаған ұлттық экономика министрі мен қаржы вице-министрі қордан ақша алуды кезең-кезеңімен азайтамыз деді. Шенеуніктер бұл тұста мұнайдың бағасын есептеген. Жауаптар келер жылы баррелі 48 долларға сатылатын қара алтынның бағасы 2025 жылы 40 долларға дейін түседі деп отыр. Ұлттық қордан берілетін кепілдендірілген трансфертің көлемі жаңа бюджет қағидаға сәйкес мұнайға кесімді бағаны ескере отырып айқындалды. Ал ұлттық компанияларға иелік етіп шетелдік мамандарды миллиондаған қаржыға жалдап келген Самұрық Қазына қоры өз құрылымында бірқатар трансформация жүргізді. Нәтижесінде шығындар азайып, ел бюджетіне аударылатын түсім артқан. Келесі жылға сұрақ туындады, неге сома мөлшері аз деген. Келесі жылы Самұрық Қазына қорынан бюджетке 170 миллиардтан астаған қаржы бюджетке ауыстыру көзделген. Осылайша Қазақстан халқының игілігі үшін құрылған қорға да Самұрық Қазына табысының 7% бөліп отыру міндеттелген. Ал ақжағалылар енді мұнайдан түсетін түсімдер жылда азаяды деп отыр. Мысалы, келер жылы 6 триллион болса, 2025 жылға қарай 4 триллион теңгеге азаяды. Яғни қара алтыннан түсетін түсім азайғандықтан ұлттық қордан бюджетке бөлінетін трансфертте кеміп отырады. Үкіметтік мұнайдың табысына телміріп қана қоймай, Қазақстан бюджеті аяғына нық тұрып келе жатқан экономикасының арқасында жасақталады деп сендіруде. Айжан Шамшидин, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана. Қаңтар оқиғасы кезінде жеңіл және орташа қылмыс жасағандарға қатысты қылмыстық істер тоқтатылатын болды. Олар бойынша сотталғандар жазадан толық босатылады. Ал жазасын өтеген азаматтардың сотылға алынады. Сондай-ақ ауыр қылмыс жасаған адамдар үшін соттар тағайындаған жазаның 4-тен 3 бөлігі аса ауыр қылмыстар үшін мерзімнің жартысы қысқартылады. Бүгін мәжілісте депутаттар рақымшылық жасау туралы заң жобасын мақұлдады. Оған сәйкес қаңтар оқиғасына қатысы бар 1500 адам рақымшылыққа ілінуі мүмкін. Ал рақымшылыққа ілінген азаматтар мемлекеттік қызметте құзырлы органдарда жұмыс істей алмайды. Жаза мерзімі толық аяқталғанша шетелге шыға алмайды. Басқа қалаға қоныс аудара алмайды. Қазір ресми мәлімет бойынша 1060 адам сотталды. Олардың тек 106-сы бас бостандығынан айырылған. Мемлекетке сатқындық жасау, жаппай тәртіпсіздік ұйымдастыру, жемқорлық, терроризм, экстремизм, азаптаумен байланысты қылмыс жасағандар рақымшылыққа ілінбейді. Ал бас прокуратураның мәліметінше, қаңтар оқиғасы кезінде азаматтарды азаптаған полиция мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің 29 қызметкері қылмыстық жауапқа тартылып жатыр. Біздің болжамымыз бойынша 1,5 мыңдай адам ілінеді. Басым бөлігі олар қарапайым азаматтар, жаппай тәртіпсіздікке қатысқандар, ұрлық жасағандар, жаңа басқа қылмыс жасағандар.
Азаптау бойынша қазіргі таңда 11 іс тергеу барысында. Алтын Орда базарынан тағы шу шықты. Бұл жолы 400-ге жуық саудагер жайма базардың сүрілуіне қарсы. Башылық жақын арада орынды босатуды талап етті дейді наразы топ. Үйткені базар сүрліп, құрылыс басталмақ. Алғашында көрші ғимараттан уақытша тегін орын береміз деген башылардың уәдесі құр сөз болып шықты дейді кәсіпкерлер. Үйткені 400 саудагердің бәріне орын жоқ. Табыла қалса жалдау құны 200-ге қымбат. Оған қоса енді салынатын жаңа павильондағы сатылып жатқан орындардың бағасы 15 миллион теңгеден төмен емес екен. Бағана контроль орын деп айтты. Екі күнде шықпасаңдар, босатпасаңдар, біз жабамыз деді. Біз не үшін шығамыз? Орнымыз жоқ болса, қайда барамыз? Далада қаламыз ба деп мазасы қашқандардың бірі Қалбике Қаражанова жайма базардың бір бұрышын жалдап отырған саудагер жаңа ғимараттың салынуына қарсы. Алғашында басшылық бұларға уақытша көрші ғимараттан тегін тұрасыңдар деп уәде берген көрінеді. Бірақ онда барсақ, төменгі қабатта ешқандай тегін орын таппадық дейді. Себебі барлық сауда орындарының қожайындары бар екен. Кейін басшылық бұларға жаңадан салынатын павильоннан қазірден бастап орын сатып алуға болатынын айтқан. Кейін 12 миллионда одан 15 миллионға шығып отыр. Мысалы, сатып алыңдар дейді. Біздің ақшамыз болса, біз ол басқа жақтан да сатып аламыз ғой. Басшылықпен келісімге келмекші болған кәсіпкерлер алдымен бір жыл ішінде ақша жинап, жаңадан салынатын павильоннан орын алайық деп те өтініш білдірген көрінеді. Хотя бір жыл тұрайық, біз ақша жинайық. Сіздерге де қанша мынаға цокольныйға 300 мың теңге бергенше, лучше осы базарға төлейік бастықтарға. Ал қазір біз барсақ, сізге орын бердік қой. Не керек сіздерге дейді. Орын жоқ. Ал базар басшылығы саудагерлердің сөзін жоққа шығарды. Айтуынша кәсіпкерлерді ешкім қумаған. Оның үстіне екінші павильонда орын да бар деп отыр. Әзірге жайма базардағы 800 орынның 400-ін уақытша көшіреміз деген басшы көрші ғимараттан бұған дейін бутик сатып алған қожайындармен келісім жүріп жатқанын айтты. Ал бір жылда бой көтеретін жаңа павильонда 1000-ға жуық орын болады екен. Сокольниде орындар бар. Хозяиндермен келісіп отырмыз. Келіспегендер өздері кіргізіп отыр товарларын. Соған кіріп жайғаса беріңдер. Ертең 3 күннен жабылады деген бұл ответственно заявляю, это өтірік провокация әшейін. Мы им создаем условия торгового центра, заходите, торгуйте здесь. Мы это по-любому будем делать, потому что у нас есть генплан развития рынка. Ешкімді әрі сырып, бері тартып отырған жоқпыз деген басшы жұмыс кезең-кезеңмен іске асатынын жеткізді. Ал саудагерлер жаңа павильоннан орын алуда, көрші ғимараттан бутик жалдауда тиімсіз деп отыр. Азамат Қабетов, Сергей Шуйский, Информ бюро, Алматы облысы. Қолы тиіп кетеді. Ауа ана бөлмеде, мына бөлменің жарығы көрініп тұрады мысалға. Мына де. Құлап кетсе, мына балдардың үстіне опырылып құлайтын. Бұл Қызылордадағы осыдан тура 6 жыл бұрын мемлекеттік бағдарламамен берілген көп қабатты үйдің көрінісі. Бірнеше пәтердің ішкі қабырғаларындағы адам қолы сиятындай жарықтардан тіпті арғы бөлме көрінеді. Тұрғындар қабырғалары сөгіліп жатқан үйде жандарын шүрікке түйіп отыр. Ал жауаптылардың бірде біреуі мұндағы халықтың жағдайын келіп көрмепті. Мұндағы жұрт бір күні жарылған қабырға жапырылып жермен жексен боламыз ба деп қорқады. Үреймен күн кешіп жатқан тұрғындар екі ай бұрын су құбыры жарылып көп қабатты үйдің астына су кеткен еді дейді. Айтуларынша содан бастап пәтерлердің едендері төмен түсіп, ішкі жақтан жарықтар пайда болған. Қазір жарықтардың үлкейіп кеткенін сонша бір бөлмеде тұрып келесі бөлмені анық көресіз. Қол тиіп кетеді. Ауа ана бөлмеде мына бөлменің жарығы көрініп тұрады мысалға. Құлап кетсе, мына балдардың үстіне опырылып құлайтын. Тіпті қазір көп қабатты үйге кіре беріс қабырғалар да жарыла бастаған. Тұрғындар әу бастан ақ әкімдікке мәселен айтып, арызданып бірнеше рет барыпты. Алайда бірде бірі келіп, жағдайды өз көздерімен көрмеді деп ашынады. Біздің қабырғаны есік қана ұстап тұр, оны алып тастаса қабырға құлайды. Осы жердегі тұрғындармен арыз жазғанбыз, әлі жауап жоқ. Бұған дейін мұнда аттап баспаған әкімдіктегілер бүгін қауіпті үйдің қазіргі күйіне өздері де куә болды. Бір адам келіп қараған емес. Сондықтан сіздің де сөзіңіз осылай қалып қоймасын. Ертең айтып отырмын ғой, ертең келеміз. Күнде далаға шығып күтіп отырамыз. Сындым, ертең әбеткеден келеміз. Осылайша қала әкімінің орынбасары тұрғындарға да біздің арнамызға да нақты жауап беруді ертеңге қалдырды. Айта кету керек, бұл көп қабатты үйдің пәтерлері бұрын апатты үйдің тұрғындары ретінде кезекке тұрған жандарға берілген. Көпшілік өзіміз апатты үйден әзер құтылғанда тағы апатты үйге тап болдық деп ашынып отыр. Абай Нұржанұлы, Информ бюро, Қызылорда.
21 Kazan günü Kazakstan prezidentliğine kandidatlardın konstitusiya talaptarına sakistigin tekseru merzimi ayaqtaladı. Bırak azırge tek 4 ümitkerge gana saylauğa tüsü kukuğu berilip otur. Al türlü qoğamdı qısayısı uyumdar atınan ısınılgan 3 kandidat sayısı nauqanğa jiberilmedi. Әлі орталық сайлау комиссиясы 5 үміткерге қатысты шешім шығарған жоқ, яғни алдағы 2 күн ішінде кандидаттардың құжаттары мен жинаған қол саны тексеріліп нақтыланады. Олар кемі 118273 қол жинауға тиіс. Бүгін президенттікке кандидат куәлігін қараққа тәбден алып отыр. Мұндай жоғары лауазымға үміткер ретінде тіркелген ел тарихындағы тұңғыш әйелді 15 өңірдің халқы қолдаған. Сөйтіп жаңа кандидат 121314 қол жинапты. Комиссия мүшелері тексерілген қолдардың 118418-і түпнұсқа екенін растаған. Ал Қасым Жомарт Тоқаев үшін Қазақстанның 20 өңірінен 399809 азаматтың қолы жиналған. Оның 441045-і тексеріліп, 140167 қол түпнұсқа деп танылған. Куәлік алған келесі кандидат Жигули Дайрабаев ауылдықтар ұсынған үміткерлері сайлауға түсу үшін еліміздің 20 өңірінен 125081 қол жинапты. Тексеру нәтижесінен соң оның 119975-і нақтыланып отыр. Саяси додада бақ сынауға мүмкіндік алған тағы бір кандидат Мирам Қажыкен. Қажыкен мырзаны қолдап Қазақстанның 14 өңірінен 122184 азаматтың қолы жинақталған. Ал тиісті тексеруден кейін 120025 қолдың дұрыстығы анықталыпты. Айта кетейік, енді 2 күнде үміткерлердің сәйкестігін тексеру мерзімі аяқталады. Сосын үгіт насихат жұмыстары басталмақ. Ел ертеңі қоғамдық қоры Қазақстандағы кезектен тыс президенттік сайлауға бақылаушыларды жинауды бастады. Үміткерлер жастар мен белсенділер арасынан таңдаланады. Тәуелсіз бақылаушы боламын деген азаматтарға қандай талаптар қойылатынын тілшіміз біліп қайтқан еді. Әділ сайлау өткізу мақсатында ел ертеңі қоғамдық қоры сайлауға белсенділік танытқандарды бақылаушылар қатарына қосылуға шақырады. Басты бағыт әділетсіздіктер мен дауысты бұрмалаудың алдын алу. Қор өкілдері тәуелсіз бақылаушылар санын 600-ден асырмақ. Біз президентіміз осындай тапсырма бергеннен кейін біз жастар қоғамдағы тәуелсіз жастар әртүрлі ұйымның бірлестіктердің мүшесі ретінде мен өзім қоғам белсендісі ретінде осындай тәуелсіз жалпы бақылаушылар фондын яғни ұйымын құруды жөн көрдік. Қор биылғы сайлау науқанына көбіне жастарды жұмылдырмақ. Ондағы мақсат жастардың саяси санасы мен мәдениетін дамыту. Бұған қоса жастарға сайлау алды дәрістер оқылады. Басты талаптардың бірі әділетті болу, және де бейтарап, беталды қарамай, еліміздің болашағына жанашыр болу тез бізге қосылатын адамдар. Мысалы, мен өзім жастармен көп жұмыс жасаймын. Ел ертеңі қоғамдық қоры 2019 жылдан бері жұмыс істейді. Ол жастардың патриоттық тәрбиеге және халықтың саяси сауаттылығын арттыруға бағытталған. Естеріңізге сала кетсек, сайлау 20 қарашада өтеді. 11 миллионнан астам сайлаушы кандидаттардың біріне дауыс бере алады. Бүкіл ел бойынша 10 мыңға жуық сайлау учаскесі ашылады. Диана Сапарқызы, Влад Шишко, Информбюро. Тікелей эфирде Информбюро. Қазақстанда 35 мыңнан артық адам әскерге барудан қашып жүр. Әскери комиссариаттардан жасырынып жүрген азаматтарға жергілікті билік өкілдері іздеу жариялап жатыр. Өйткені отан алдындағы борышын өтеуден жалтарып, тіпті шетел асып кететіндер де көбейген екен. Енді оларды анықтап, табу мақсатында құқық қорғау органдарымен бірлесіп рейдтер ұйымдастырылмақ. Петропавлда әскери есепте тұрған 9 мыңға жуық азаматтың тек 518-і ғана отан алдындағы борышын өтеуге ниет білдірген. Әскерге шақырылғандардың тең жартысы оқуына байланысты уақытша босатылса, тығылып қашып жүрген 511 адамға іздеу жарияланыпты. Олардың ішінде отан алдындағы борышын өтемеу үшін Қазақстаннан өзге елге қашып кеткендер де бар екен. 180 адам Қазақстаннан кетіп қалған. Азаматтар әскерге бармау үшін түрлі амал айлаларға барады. Тіркеуде тұрғылықты жері бойынша тұрмайтындар көп. Сол үшін жергілікті комиссариат өкілдері әскерге шақыру қағазын қолдарына тапсыра алмайтындықтан құқық қорғау органдары қызметкерлерінің көмегімен рейд ұйымдастыруға мәжбүр екенін айтады. Ал азаматтар мен ата-аналардың әскер туралы пікірі әртүрлі. Если человек хочет идти в армию, он должен идти. Если не хочет, он не должен.
Это не должно быть заставлять. Все-таки там подготовка, правда же? И как? Ну и спортивная подготовка. Ал қорғаныс министрлігінде бұл жылда қайталанатын үрдіске айналып барады дейді. Мәселен, көктемге әскерге шақыру науқаны кезінде отан алдындағы борышын өтеуден жалтарған 3000 адам анықталып, оларға әкімшілік айыппұл салған. Әскерге барудан бас тартқан азаматтар үшін қылмыстық жаза да қарастырылғанын ескертеді. Әскер есепке алу жөніндегі міндеттерді орындамаулары бойынша шамамен 1000-нан аса азамат, медициналық тексерілуден немесе жиындардан жалтару бойынша шамамен 200-дей адам, әскери есепке алу құжаттарын қасақаны білдіру немесе жоғалту бойынша шамамен 1000-нан аса адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қазір азаматтарды мерзімді әскери қызметке ынталандыру мақсатында жеңілдіктер ұсыну қарастырылып жатыр. Бұған сәйкес жоғарғы оқу орнына тегін оқуға түсу, грант негізінде әскери кафедра мен әскери оқу орындарына оқуға түсу мәселелері талқылануда. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информ бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Павлодар облысындағы Сары Шығанақ ауылдық мектебінің директоры айтқан уәдесінде тұрмады. Ол мектептегі күрделі жөндеу жұмыстары қазан айының бірі күні аяқталады деп сендірген болатын. Бірақ мектеп оқушылары әлі күнге дейін ауылдағы Аядай мәдениет үйінде білім алуда. Тіпті екі сынып бір кабинетте оқиды. Ал жауаптылардың бұл мәселеге бас қатырғысы жоқ, тек барлық проблема мемлекеттік сатып алу процесінің ұзаққа созылуында болды деп отыр. Саршығанақ мектебінің оқушылары үшін биылғы білім күні осы ауылдағы Аядай ғана мәдениет үйінде өтті. Содан берге бір жарым айда тар жерге қыстырылысып оқып жатыр. Тіпті бір уақытта екі сыныптың сабағы қатар жүреді. Қос кластың ортасын тек шымылдық қана бөліп тұр. Мұғалімдерде жағдай жасалмаған тар кабинеттерде балалармен жұмыс істеу қиын дейді. Нам здесь неудобно. Бізге бұл жер ыңғайсыз. Бірінші сынып үшін өте қиын. Көрші сыныппен ортамызды шымылдық қана бөліп тұр. Сабақ өткізуге мүлдем жағдай жасалмаған. Суықта дәретханаға шығудың өзі оңай емес. Кейде отты көп жаққанда ыстықтан балалар маужырап ұйықтап қалады. Элементарная доска, как вот здесь обратили внимание. Бұл көрініске ата-аналар да іштей қынжылады, бірақ қолдан келер шара жоқ дейді. Осы мектептен мен екі қызым оқиды. Олар біреу тартың келеді, біреу түстің кейін келеді. Және осы жаңа мәдени орталығында оқу мүлдем ыңғайсыз. Біздің енді мектебімізге қайтып оралғанын тезірек қалаймыз енді. Бұған дейін мектеп директоры барлық жөндеу жұмыстары қазан айына жетпей аяқталады деп сендірген болатын, бірақ әзірге құрғақ қазық ауыз жыртардың дәл өзі болып отыр. Ал құрылыс жұмыстарына жауаптылар болса, барлық гәп мемлекеттік сатып алудың ұзаққа созылуында деп отыр. Яғни жөндеу жұмыстарын қолға алатын мердігер компания кеш табылыпты. Әрине, біз де ойладық, осылай кіреміз жартысына. Жұмыс балалар мен сол осы мектептің жартысын бізге істеп береді, оқу жүре береді деп. Енді қазір мен ойлаймын, қарашаның 10-ына дейін мектептің жартысын олар бізге кабинеттерді істеп береді, біз кіреміз деп. Бұдан бөлек Ертіс ауданына қарасты Голубовка ауылындағы мектеп оқушылары да ауылдың клубында білім алып жатыр. Мұнда да құрылыстың қашан аяқталары белгісіз. Зұлқарна Ермұратұлы, Информ бюро, Павлодар облысы. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданында республика күніне тарту ретінде жаңа демалыс саябағы ашылды. Күйбеңтірліктен шаршаған тұрғындардың бір сәт келіп тынығатын демалыс орнын жеке кәсіпкер өз қаражатына салған. Парктің ашылу салтанатына облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев та қатысты. Одан бөлек әкім аудандағы халықпен кездесіп көпшіліктің мұң-мұқтажын тыңдады. Мереке қарсаңында пайдалануға берілген саябақта тұрғындардың демалуына арналған түрлі аттракциондар, субұрқақ, жазғы сахна, балалардың ойын алаңдары да бар. Халық игілігіне берілген демалыс орны көпшіліктің көңілінен шықты. Жобаның жалпы құны 790 миллион теңге, ал саябақты өз қаражатына ашқан кәсіпкер Марлен Сқақов алдағы уақытта демалыс орнын кеңейтетінін айтады. Болашақта әлі 290 миллион салынады. 290 миллионның ішінде неке сарай салынады. Және де үлкен көлемде балалар демалыс орны салынады, кафе дейді. Ертең құдай қаласа нарандар қоғалданып, үлкен кісілер ағаларымызды демалады. Соның көлемі ішінде саябақ айтып отыратын боласыздар құдай қаласа. Өте жақсы орын. Саябақтың ашылу салтанатына келген облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев одан бөлек аудан халқын жеке қабылдады. Жұртшылықпен кездесуде әкіммен бірге құзырлы орган басшылары да болды. Онда тұрғындар өздерін толғандырған түйткілді мәселелерін ортаға салып, оны шешу жолдарын талқылады. Алаяқтық мәселесі бойынша келдім. Келіп прокурормен сөйлестім, қасында тергеушімен сөйлестім. Тергеушілердің айтуы бойынша
тергеу іс амалдары жүрүлүп жатыр. Тургундар көбүнө баспана, жумушка орналасуу, кәсибин кеңейтүү, инфрақұрылым, қоғамдық көлік мәселелерін көтерді. Бұл бойынша аудандағы 65 азаматтың өтініші қаралды. Айта кету керек, бұған дейін облыс әкімінің тапсырмасымен өңір басшысының орынбасарлары мен құқық қорғау органдары басшыларының орынбасарлары әр ауданда бір күн бойы жеке қабылдаулар өткізген. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы. Алматыда дәстүрлі жалпы қалалық жұмыс орындар жәрменкесі өтті. Бұл игі шара жұмыс берушілер мен жұмыс іздеген жандарды жалықтыратын алаң дейді әкімдік өкілдері. Айтуларынша жәрменке аясында 3000-нан астам азамат жұмысқа орналасуға мүмкіндік алады. Себебі мегаполистегі 160-қа жуық ірілі ұсақты компания бос жұмыс орындарын ұсынып отыр. Міне көріп тұрғандарыңыздай, бұл жолда жалпы қалалық жұмыс орындар жәрменкесіне келген кісі қарасы қалың, әсіресе мұнда жастардың көптігін аңғаруға болады. Яғни жәрменке жұмыс берушілермен екі қолға бір күрек іздеген жандарды жолықтырар алаңға айналып төге толықтай негіз бар. Себебі биыл да 160-қа жуық компания 3500-ден астам бос жұмыс орнын ұсынып отыр. Қазір бізге 5-6 машинист керек. Соны сонымен бойынша шығып отырмыз. Электромеханиктер бар, жұмыскерлер астында жұмыс жасайтын. Ал жәрменке ұйымдастырушылары жұмыс берушілер мен жұмыссыз кісілерді байланыстыру басты мақсатымыздың бірі деп отыр. Бұл алаңда жұмыс берушілер іздеген қызметкерін табады деген ойдамын. Әрі жұмыссыз жүрген қала тұрғындары да өздері қалаған компанияға жұмысқа тұруға мүмкіндік алып отыр. Жәрменкенің өтуіне бірқатар құзырлы органда атсалысқан, өйткені тұрақты жұмысының жоқтығынан алимент төлей алмайтын 625 борышкер бар екен. Ал жалпы Алматыда 16000 өндірістік іс бойынша борышкерлердің берешегі 3 миллиард 400 миллион теңгеге жеткен. Жұмыс берушілер өз мекемелерінде әртүрлі салада жұмыстарын, қызметтерін ұсынуда жаңағы тұлғаларға еңбек шартын жасауға мүмкіндік берілуде. Әкімдік өкілдері жәрменкеде тігін, тамақ, қайта өңдеу өнеркәсіптері мен сауда, қызмет көрсету салаларына қатысты ұсыныс көп деді. Шара барысында 3000-нан астам алматылыққа кеңес беріліп, 1000-ға жуық тұрғын жаңа жұмысқа жолдама алған. Нұрболат Жаңабекұлы, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы.